ешқандай да ұрыс керіс қырғын жоқ. Әкең ауы ұмытып қалдым ғой сөзінде. Саламатсыздар ма, құрметті қазақстандықтар. Қазір мен ескі Литвада супермаркетке, магазинге кіріп, сіздерге қанттың бағасы неше тұратын, қант бар ма жоқ па соның барлығын, және де басқа да таварлардың бағаларын көрсетейін деп едім. Ең алдымен айта кетейін дегенім, жаңа Қазақстандағы ең төменгі жалақы шамамен 60-100 мың теңге болады, төменгі және орташа жалақылар. Ал ескі Литвада жалақы, ең төменгі жалақы 2022 жылдың 1 қаңтарынан бастап 730 евро, орташа жалақы 1042-1600 евроны құрайды. Ескі Литва мен жаңа Қазақстанның бағаларын салыстырайық, және мына алмалар 350-300 теңге килограммы, 300 теңгеден болады. Пияз килограмм 300 теңге, 500 теңге, 800 теңгеден бар. Сәбіздің килограммы 700 теңгеден тұрады. Мен бір капуста шамамен 350 теңге тұрады килограмм. Құрметті достар, өздеріңіз көріп тұрғандай, ескі Литвада жаңа Қазақстандағыдай қант үшін ұрыс-керіс соғысып қырылып жатқан қалық жоқ. Магазинде қант деген толып тұр, міне 1 килограммын 99 цент 500 теңгеге алуға болады. Ал егер олай қарай жүретін болсақ, тура сол 1 килограммдық қантты шамамен 79 цент ол 400 теңгеге алуға болады. Сондай ақ тамаққа қосатын бітке майден жатады. 3 евро ол 1,5 теңге, 2,000 теңге. 1 литр майды 1,5-2,000 теңгеге аласыздар. Ескі Литвадағы макарондар 200 теңге, 400 теңге, 500-800 теңге, 1,5 теңге. Әртүрлі бағада, және де айта кететін жай, ескі Литвадағы макарондардың качествосы жаңа Қазақстандағы макарондарға қарағанда әлде қайда жақсырақ. Құрметті қазақстандықтар, ұмытпайық, егер Қазақстанда ең төменгі жалақы 60 мың теңге, орташа жалақы 100-150 мың теңге болатын болса, ескі Литвада ең төменгі жалақы 730 евро, ол шамамен 350-400 мың теңге, ал орташа жалақы 500-800 мың теңге құрайды. Ал жаңа Қазақстанда сіздер қанша жалақы аласыздар? Комментарийге жазыңыздар. Специально для наших милых дам. В старой Литве тампоны и прокладки стоят от 500 тенге до 1500 тенге. Вы можете здесь посмотреть тампоны и прокладки. 500, 1000, 1500, 800 тенге. Специально для джигитов. Қырынатын бритвалар 10 штугы 650-700, мында 500-400 теңгеден тұр. Және мында для бритья, после бритья заттар бар, оның бағалары 1000 теңге, 2000 теңге, 1,5 теңге, 600 теңге, 500 теңге, әртүрлі бағада тұр. Жаңа Қазақстанда қанша тұрады, өз комментарийлеріңізді жазыңыздар. Шампуньдардың бағалары 500 теңге, 700 теңге, 600 теңге, 1,5 теңге, 2,000 теңге. Осындай бағаларда тұрады. Құрметті достар, Тоқаевтың айтып жатқан жаңа Қазақстан деген өтірігіне сенбеуге шақырамын. Одан әрі біздің қатарымызға қосылып, Қазақстан демократиялық таңдауы қозғалысының штабына байланысқа шығып, өздеріңіздің сенімді адамдарыңызбен ұяшық құрып, осы Қазақстандағы жемқор жүйемен күресуге шақырамын. Алға Қазақстан!